Қазақстанда жүйелі жаңғыртуға бағытталған елбасы жолдауына саяси партияларды үн қосты. Бүгін елордада демократиялық күштердің Қазақстан 2050 жалпыұлттық коалициясының отырысы өтті. Келелі кеңеске 5 бірдей саяси ұйым өкілдері және республикалық 24 қоғамдық бірлестік басшылары қатысты. Күн тәртібінде бір ғана мәселе 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктер атты құжаттың маңызын халыққа түсіндіру. Осы ретте жиынға қатысушылар жолдаудың басым бағыттарына кеңірек тоқталды. Өндірісті кешенді цифрландыру, тұрғын үй құрылысы және коммуналдық сала жұмысына жаңа технологияларды енгізу тұрғысында маңызды пікірлерін ортаға салды. Сондай-ақ адам капиталын жақсартуға арналған президент бастамаларын жедел жүзеге асыру қажеттігін атап өтті. Елбасымыздың биылғы жолдауын мен осыған дейінгі мемлекетті саяси, экономикалық, әлеуметтік және рухани жаңғыртуға бағытталған аса үлкен бастамалардың заңды жалғасы деп есептеймін. Және бұл жолғы жолдау әрбір қазақстандыққа, оның өміріне, оның денсаулығына, оның әл-ауқатына деген елбасының нақты қамқорлығын айқын көрсетіп отырған жолдау. Сондықтан сіздер мен біздердің ендігі жердегі мақсатымыз осы жолдаудың әрбір бастамасын, әрбір жақсылығын барша қазақстандықтарға жеткізу деп есептеймін.